Еліміздегі карантин тағыда екі аптаға ұзартылды. Елбасы бұл тапсырманы мемлекеттік комиссияға жүктеді. Осылайша билік соңғы уақытта орын алған оң нәтижені нығайтып, коронавирустық инфекцияның таралуын барынша азайтуға тырысуда. 5 шілдеден бастап енгізілген қатаң карантиндік шаралар жұқпалы індеттің тіркелу жағдайын 29%-ға төмендетті. Тақырыпты тілші жалғастырады. Шілде айының 5-ші жұлдызында енгізілген карантиндік шектеулер кезекті мәрте ұзартылды. Бұл елдегі эпидемиологиялық жағдай талқыланған кездесуден кейін белгілі болды. Жалпы бір айға жуық уақыт ішінде карантиндік шектеулер инфекцияның таралуын азайтуға мүмкіндік берді. Нәтижесінде стационарлардағы емделушілердің қатары 43%-ға, оның ішінде реанимациялық палаталардағы науқастар саны 27%-ға азайған. Қазір елімізде тәулігіне 1,5 мыңға жуық індет жұқтырудың жаңа жағдайлары анықталуда. Қатаң карантиндік шаралар енгізілгеннен кейін індет жұқтырушылардың саны 29%-ға төмендеді, ал сауығып шыққан науқастардың саны керісінше 63%-ға дейін өсті. Билік сондай-ақ жедел жәрдемге қоңырау шалу санының азайғанын атап өтті. Мұның барлығы денсаулық сақтау жүйесіне түсетін жүктеменің азайғанын көрсетеді. Шілде айында енгізілген шектеу шараларының оң әсерін одан әрі арттыру мақсатында президент Қасым-Жомарт Тоқаев мемлекеттік комиссияға карантин шараларын екі аптаға ұзартуды тапсырды. Денсаулық сақтау министрі мемлекет басшысына инфрақұрылым нысандарының эпидемиологиялық ахуалға және экономикаға әсерін ескере отырып, карантин шараларын кезең-кезеңмен жеңілдету жолдарын да баяндады. Асқар Маминнің айтуынша, аймақтардағы жағдай күнделікті бақыланып отырады. Ауру мен өлім жітімнің көрсеткіштері, медициналық көмектің қолжетімділігі мен сапасы, тұрғындарды тестілеу деңгейі, дәрі-дәрмектер мен медициналық техниканың қол жетімділігі де бақыланады. Бекежан Ардағұлы, Николай Шевелев, 5-ші арна.